Ал енді бірнеше күннен бері әбігерге салған ақ түтек боранның салдарына қатысты ақпарат. Ауа райының қолайсыздығына байланысты қазір елордаға кіріп шығатын барлық тас жолдар жабылды. Республикалық және облыстық маңыздағы 6 трассада жолаушылардың қауіпсіздігі үшін көліктер қатынас тоқтатылып отыр. Қазірдің өзінде бас қалада қар әлі тоқтай қойған жоқ. Қала көшелерінің бірінен әріптесім Шырхан Жамбулұлы бізбен тікелей байланысқа шығуға әзір тұр. Шырхан, күн райы қалай боп тұр? Я, Альбина, рахмет. Қолайсыз ауа райы тек қана осы тас жолдағы ғана қатынастарды қиындатып отқан жоқ. Әуе жолында қатынастарды қиындатып отыр. Бүгін қолайсыз ауа райына байланысты Нұрсұлтан Назарбаев атындағы халықаралық әуежайда 19 рейс кейінге кешіктірілді. Сонымен қатар 13 рейс мүлдем тоқтатылған. Ал елордадағы ауа райын түсіну бүгін сәл қиындау болып тұр. Егер де режиссерларымыз қазір қасымызға видеоны берсе, 15-20 минут бұрынғы ауа райын байқауларыңызға болады. Біршама уақыт бұрын борап, жел соғып, ағыл-бағар жауып тұрған болатын. Ал дәл қазір елорданың аспаны шайдай ашық десек те болады. Ал біз шамалы қимылдап тұрмыз, себебі арқаға аяз келе бастаған секілді 15-20 минуттың ішінде қанша жылы киініп алсақ та жаурап бара жатырмыз. Ал енді құтқару шараларына келсек, 23 қаңтардан бастап 112 номеріне төтенше жағдайлар департаментінің 26 мыңға жуық қоңырау түскен. Соңғы бір аптада елордада және жақын маңдарда 1200 адам қар құрсауынан құтқарылып 244 техника шығарылған екен. Ал ауа райының бүгін қолайсыз болып тұруына байланысты елордада біраз білім ошағы түстен кейін жұмысын тоқтатуда. Мектеп оқушыларына 2-ші маусымдағы барлық сабақ болмайды. Сонымен қатар 1-ші 2-ші курс колледж студенттері де бүгін сабаққа бармайды. Ал осы қар шығаруға келетін болсақ, бүгін қалада таңертеңнен бері түнде де біршама қар жауып тастады. Қазір де ағылпа біршама жауғаны болатын. Жаңа қаланың коммуналдық қызметтері кеше түн бойы дамыл қақпай жұмыс істеді дейді. 1269 техникамен адам қар, мыңнан аса адам қар күреп, қаладан 2000-нан аса рейс, жүк көліктерімен рейс шығарған. Ол 25000-нан аса кубқа қар шығарған. Дегенмен коммуналдық қызметкерлер барынша өздерінің жұмыстарына үлгермей жатқан көрінеді. Мындай тау-тау қардан оны байқауға болады. Мінекей қарлар үйістіп көше бойларында үйіліп жатыр. Ал ауа райына келетін болсақ, елордада метеорологтардың айтуы бойынша бүгін 15-16 метр секундына жел болады. Бұл жолдағы адамдарға біршама қиындық туғызуы мүмкін. Сол себепті жолға шығудан сақ болу керек. Ал ертеңнен бастап елордада аяз қатты күшейеді. -25-26 градус. Ал 30-31 қаңтар күндері -30 градусқа дейін төмендейді. Альбина, мендегі бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңде.